Сукырлар һәм нашар күрүчеләргә ярдәм йөзенән Түбән Камда халыкара ак кул таягы көне узды. Куркыныч урыннар урман урамында 3 метрга якын тирәнлектәге чокыр барлыкка килә. Гомер бәйрәме Түбән Кам районында яшәүче Миңсали Хәбибрахманов 100 яшьлек юбилеен билгеләп узды. Интерканалы үз эшен дәвам итә, сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз, студияда Альбина Вәлиева. Хәерле кич. Бала ғүмірі үшін 3 миллион сум Түбән Камлы қызын бәрдірген машина йөртушіден мораль зыян кетірген үшін ақшалата компенсация алмақшы болан. Юл халекәті 3 ел элек бұла зыян күруші орында жан берен. Бүгін шәһәр судында әлігі жинәет іші бойынша отырыш озды. Толырақ алдағы материалда. Баласын юғалту білен она кіші хаманда келеші алмай, герче фажиға болғанға 3 ел өтседі. Қызы машина күшпішегі астын әлігі. Юл транспорт халекеті 2016 елінің 4 июнінде тіркелі. У нас машина заглохла. Ну, бензин кончился и прочее, топливо. Она выбежала на дорогу. Вы поругались, что ли, до этого? Да. Түбән Камлы трассаға йүгіріп шыға, қораңғыда приор йүртушісі ана көрмей қола. Машина көплігі юғары тезлікте қарекет ету қәліні қотлауландырағына. Хатын қыз орында үлі жинәет іші қозғатылмай, ә ике бала етім қола. Хазір оларыны әбилері тәрбиелі. Суд мораль зиян кетірген үшін 300 мін көлемінде оқша түләтуіні тәләп ете. Гүлия Ниғматуллина, Алсу Арысланова, Рафаэль Рақипов, НТР яңалықтары. Түбән Камда ментанол заводы түзі проекты бойынша жәмәғәт тыңлауы башқа күнге көшірілді. Отырыш 24 октябрьда Лимаев есіміндегі нефт химиясы һәм нефт ішкәртеу клиентінде узачақ. Шара күндізгі сәғәт 3-те башлана. Әйтерге керек, текшіле тұрған мәселе бойынша тәқдимнәр инде бірінші тыңлауда яңғырады. Анда 400-ден артық кіші қатнашты. 2 сәғәтлік фикер алышудан соң халық проектны хупламады. Бүгін халықара аққол таяғы күні тек ол бәйрәм түгел, жәмғиятке яныбызда физик мүмкінліклері шикленген кішілерінің де болуы хақында іске түшіру белгісі. Медицина клиентінде көзләрі нашар күрушілер массаж ясаушы хынәрін үзләштіре ала. 11 шикасты оқанды ауыр күтәр арқасында, январ айында нашар ая башлады күз. Шынан жәйге хаттық нашар айды, анан шол тоқтауда шол күйі шытырайды пақта, шол тұрда. Фәнис Әлки районы егіті. Хазір Түбән Кама медицина күлетінде массаж ясаушы хынарын үзләштіре. Оқу йортында әлігі білгішлік ұзған ел нашар күрушілер үшін ашыла. Фәнис іптәшләрі білен күнде бір үк маршрут білен ері. Бүйректе мұна Йоқ районында бордюрлар болмау. Қатырған вақытта бүтінде асфальт білен жеріне айыр болмай. Шағып кетірген мұшылар болға. Саға бордюрлар болса, әзірек пандустар ремонтланса әйбәт болайынылара. Қайбір жерде тактильный предупреждение арқылы шығар алдынан болса деген әйбәт болар. Студентларының барысы да диярлік түрлі райондардан келіп оқай. Бүгін олар аққол таяғы акциясы қысаларында өз маршрутларының біздің түшу түркіміне де көрсеттілер. Проблемаларына жәмәғатшіліктің иғтибарын шуында ел білен юнәлтірге мүмкін деп санайлар. 24 студентіміз біздің жайыны ғана айттырып, тулай тұрақтан күлетке, күлеттен турай тұраққа жайыны етіп барға тиешілер. Оқу йортынан тулай тұраққа қайтқанда студентларының маршрутын жеңілдете тұрған бірден-бір міне шушы жол белгісі ғана ұшырады. Әлгі светофор мақсус көздері нашар көрушілер үшін қойылған. Тек шәһәр хакимиятында әлеге студентлар тілекләрін тұрмышқа ашыруға мүмкінлік жоқ дейділәр. Біріншіден проект қиметке түрсе, екіншіден хиялары тұрмышқа ашса да, қышын бұл маршрутына тиешілі тәртіпте тұту ауыр болашақ. Шулай да мәселені шешу үшін башқа юллар табарға вәғде берділәр. Гүлия Ниғматуллина, Фәхри Исламов, НТР яңалықтары. Урман урамында яшәүчеләр тыңғылықларын юғалталар. Автостоянка тоқталышы тирәсінде 3 метрға яқын тирәнліктегі шықыр барлыққа келе. Береге бірер кіші, я хайван келіп түрсе, шыға алмайшық деп бұршыла шәһәрдәшләр. Боларны бұршыған бірден бір орын түгіл, Бақый урманшы урамындағы 9-шы йорт янәшәсінде де ашық қия тұра. Қорқыныш орындарны біздің хәбәршебіз де көріп қайтты. Нәсиме апаға Язова әлігі юлдан күнді ері. Тек сақлық білен, тротуар янында барлыққа келген терен шықыр аны бұршуға сала, қорқыта. Өзім ойлем, балалы кішінің баласы үйіріп кетсе, шумайынды мұнда деп.
или этлер, малярлар, мынан бит этпеледе, он яңғырыл асқына кширмей. Мында шындай бұл шықыр апас. Көрініп тұра шықырны тояқлар білен белгілеп қоплап та қойғаннар. Тикалар ұзаққа шыдамы, ошықланғанша йорт идересі де, бірдем заказ беру дирекциясы де бұл проблемы турында білмей. Әлігі ұйышмаға Бақи Урманчы урамындағы 9-шы йорт тиресіндегі уаттық люкка да иқтибар итерге керек. Суға басам деп кішілер аңа түшіп кетерге мүмкін. Рушния Сибатова, Фахри Исламов, НТР-йонлықлары. Күнделік оқиғалар, оператив халлер, хам қызықлы хабарлер білен сіз ВКонтакте шілтеріндегі НТР-24 түркіміне езіліп тонышы оласыз. Бірде күн сән кешке 7-де новости топшыруның туры трансляциясы ол борылан. Біздің медиахолдингны рәсми сайты да хәр уақыт еңартылып тұра. Шәхәрде болған мұхим еңықларыны Инстаграм білен Фейсбукта да қори оласыз. Бүгін ішілікілі кеңешме ол қужалығы һәм ішкәртуі сенағаты қызметкерләрі көнінә бағышланды. Тантанада Түбәнкамның 9 игіншесі муниципаль бүләкләрге лайық болды. Олар арасында комбайнчы, механизатор, тірлікші, крестьян, фермер қужалығы башлықлары. Рәхмәт хаты білән башқарма комитеті жетекшісі урынбасары Альфред Ниғмәджанов та бүләкләнді. 45 йыл дәуамында ол Түбәнкамы ол қужалығы тармағында хызмәт қоя. Ул ұзын ғымырлы болысырын яқшы білі сөз Түбенкам районның тұба олында ешеуші Минсали Хабибрахманов турында бара. Шушы күнерді Бейкватан соғышы ветераны 100 яшлік юбилен белгілі бітті. Оның ғымыр бейрәмі білен қытларға болары, нықларғына түгіл шәхәр хам район жетекшілері де келе. Кішілі рухлы, ұлы ерекілі, ошық езілі Минсали Хабибрахманов қытлаулар қабыл етті. Бүгін ол өзінің 100 яшлы ғымыр бейрәмін белгілеп өтті. Юбиляр көз яшларын тыя алмай. Жүйділер ғанады деп қойттым. Тұрыштан тұрмаштан. Өзімен әбілдіме. Балалар мені соңынды жүхәлләді жүдіп, ұнатма ғанады жүн. Мен сені шол қатты тәбірі үйдім, өзімнің жұрзылық бәйрәмін білен. Минсали Хабибрахманов тұба олында туа, ұрта мектепті 6 сыйныф тәмамлап колхозда үшлі. Язмыш аны Баку шәхәрін әлті, қарби қызметке шақыру нәқшында келі. Суғыш иларында артиллерия дивизиясы составында Севастополь, Одесса, Керч хәм башқа шәхәрлеріні озат итуді қотнаша. Улым білен бірнеше топқыр күзге күз үшраша. Улы әйтуінші оны мінәшуші бұрынғы дини китап соқлап қала. Бұл китап білен бабам суғыштан исен сау ойланып қайтты. Оланы суғышта уақытта өзі білен үйірткен. Бірінші бітінің мен суғышы уақытынан. Аннан соң, шушы китабыны бергендер әтеге. Әте Бейік Ватан суғышында қатынашты. Шушы китап білен исен сау қайтты. Жүңіні Минсали Хабибрахманов Австрияда қоршылы. Қызыл Йылдыз ордені Бейік Ватан соғышында Германияны жеңген үшін медаль білен бөлекленді. Өзін ол бәхетлі һәм бай кіші деп санай. Оның үш баласы, 10 онығы, 4 ынықшығы бар. Барысы үшін де юбиляр зор өрнек. Ол шатлықлы ғана түгіл, именно бәхетлі әті деп айтырады. Чөнки аның қырында бүгін балалары, аның қырында бүгін анықлары біргеліп яшәрге, мотор деп яшәрге сыналарға. Минсали Хабибрахманов тұрмышының ойшысын да, тішісін де шоқтай көрем, тек ол берешмей. Язмышының қырыз жилеріне қоршы тұрып, ұлы ерекілі кіші нықлы, түплі одымнар білен олға атлай. Хәм бұл ерек тағын бек ұзақ типсін еді. Түбенкамда хужасыз қолған хойванарға ердем еті бойынша кең масштаблы акция иғлан етілі. Оның мақсаты ертсіз қолған пісейлер һәм ітлер үшін еніп кеп еруші күшлерге һәм ұйышмаларға сөз біләнгіне түгіл, үш біләнді болушу. Барлық ұқу ертларында дейерлік ердем пунктлары ошылды. Олар 28 октябрға қадар үшлейшек. Әгерді сізнің дәсейлер яңалықларығыз, ұртақлашыр қабарлергіз болса, шолтыратығыз, язығыз келігіз, фотоларыны WhatsApp-қа да жібер аласыз. Оның номері 8917-93-077 шолтыратулар тәулік әйләніз қабыл етілі. Кешке 7-де есе яңалықларының рус тіліндегі шығарылышын қарарға ұнатмағыз. НТР каналы білен бірге болығыз. Бүгінге мінәшулар, мен Альбина Вәлиева, сізің білен сауболашам, есен емен болығыз. У
16 октябрьдә Түбәнкамда болытлы көн, көндіз температура 5, түнле 2 градус жылы булачак. Алдағы көннәрдә аязучан болытлы көннәр сакланачак, дип фаразлый синоптиклар.